Машинасының формасын бәрін. Мынаның артықшылықтарын айтып жүрсіз ішінде қандай нелер бар ішінде, ерекшеліктер? Мына кезде не этот беспроводной деген рас па? Бар кәдімгідей, иә? Керемет. Так, мынау қандай? Механика, иә? Механика қанша тұр бағасы? 7 490 000, 7 190 000. А, ғой. Ана осы айтты, иә? Бұлар ана бөліне ма? Кобальт сияқты Оптимус деп ана бөледі ғой, механикалар. Солай бөліне ме? Бөлінеді, иә? Бұлар ең 7 миллионы ең арзан болып тұр сонда, иә? Не, бағалар. Здесь комплектация бар. Бұл механика, иә? Мынау механика. Мынау автомат. Автомат 8 миллион тұрады, иә? Так. Так, Оникс тоже. Керемет, керемет, керемет. Автомат, иә? Қарай шығасыз. 200-ге дейін барады екен. Автомат 200-ге дейін барады екен. Әдемі машина, иә? Міне тоже міне тұр, қарашы. Автомат. Автомат па? Мынау автомат машина. Ма? Да, не істейді ішінде. Бұлар сатылымға қойған машиналар ғой, міне көліктер. Барлығы міне, мынау қарасы бар, міне барлығы міне. Оникстер міне сатылымда тұр уже. Скоро сатып алған адамдар алып кетеді бұны. Машиналарды. О, әдемі қара цветті. Тоже автомат екен. Керемет.